Ағымдағы аптада әкімшілік рәсімдік процестік кодекс түсіндіру бойынша кеңес жүзеге асты. Арнайы жиынға қала әкімі Еркебұлан Баяхметов, қалалық сотының төрайымы Бибігүл Бекентаева, қала прокурорының орынбасары Медет Сәрсенбаев пен кент, ауыл және ауылдық округ әкімдері қатысты. Аталмыш кодекс аясында азаматтарға басқарушылық шешімдерді қабылдау процесіне белсенді қатысуға мүмкіндік беріледі. Ауқымы кең кодекс жобасы бірнеше айқын мақсатты көздейді. Кодекс екі бөліктен тұрады. Біріншісі әкімшілік рәсімдер болса, екіншісі сот үрдісін қадағалап жүргізу. Көптеген азаматтар жария құқықтық дауларда билік органдарының шешімдері мен әрекеттеріне қатысты шағым түсіру кезінде теңсіздікке тап болып жататыны жасырын емес. Бұл заң сол олқылықтарды реттеп, оңтайландырады, дейді жергілікті сот мамандары. Мемлекеттің саясатын және оның алдына қойылған халық үніне құлақ асатын мемлекет міндеттерін орындау үшін заң шығарушы сот жүйесін жаңғырту жөнінде жұмыс жүргізілді. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2020 жылғы 29 маусымда қол қойған әкімшілік рәсімдік процестік кодексі сот жүйесінің құқықтарды қорғауды қамтамасыз етуді реттеудің жаңа тәсілі болып табылады. Ол қолданысқа енгізілгеннен кейін 27, 28, 29 тараулар әкімшілік рәсімдер туралы және азаматтар мен заңды тұлғалардың өтініштерін қарау тәртібі туралы Қазақстан Республикасының заңдары өз күшін жоғалтады. Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексі мемлекеттік басқару саласында азаматтардың құқықтарын қорғау бойынша реттелмеген мәселелерді қамтиды. Бұл нормалар азаматтарға жоғары мемлекеттік органда және әкімшілік сотта жария құқықтық дауларды қарау кезінде басқарушылық шешімдер қабылдау процесіне белсенді қатысуға мүмкіндік береді, деді жергілікті сот төрайымы. 2019 жылғы елбасының жолдауына сәйкес Қазақстан Республикасы әкімшілік рәсімдік процесс кодексі өткен жылы қабылданған болатын. Бұл кодекс мемлекеттік органдардың ішкі әкімшілік рәсімдерін, олардың қатынастарын, жариялы құқықтарды реттейді. Бір жағында мемлекеттік орган болса, енді бір жағында заңды тұлғалар. Заңның басты ерекшелігі жауапты тек мемлекеттік орган болады. Айта өтейік, бұл заң ағымдағы жылдың 1 шілдесінде күшіне енеді.